Тонгадағы жанартау атқылауынан кейін Перуге экологиялық апат қаупі төнді. Теңізде алып толқындар көтеріліп, танкерден суға мұнай төгілген еді. Шикізат 18 мың шаршы шақырымдай аумаққа тарап, жануарлар мен өсімдіктер әлемі зардап шекті. Жағалаудан әлі өлі аң, құстар табылып жатыр. Зауытқа мұнай құйып тұрған танкерден төгілген шикізат мөлшері шамамен 6 мың баррельдей. Бұл оқиға бойынша мұнай өңдеу зауытының басшылары тергеуге алынған.